Түркияда алапат дауыл тұрып, 5 адам қаза тапты. Елдің батысында болған табиғат апатынан тағы 110-нан астам адам жарақат болған. Бурса провинциясындағы 300 отбасы баспанасыз қалып, 100-ден астам көліктің тасталғаны шыққан. Осыған орай Түркия әуе жолдары компаниясы ішкі және халықаралық рейстерін кейінге шегеруге мәжбүр болды. Қолда бар мәліметтерге сай, екпіндетіп соққан жел ел астанасына да жеткен. Бірақ Анкарада табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер туралы әзірге мәлімет жоқ.